Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Көліктегі телематика және интеллектуалды жүйелер пәні бойынша лекция курсымыз жалғастырамыз. Лекциямыздың тақырыбы көлік саласында қолданылатын электронды сәйкестендіру құралдары. Лекцияда екі сұрақ қарастырылады. Бірінші сұрақ – электронды сәйкестендіру құралдарының түрлері. Екінші сұрақ – радио жиілікті сәйкестендіру. Бірінші сұрақ – электронды сәйкестендіру құралдарының түрлері. Қазіргі уақытта автоматты сәйкестендіру үшін келесі әдістерді қолдануға болады. Радио жиілікті, акустикалық магнитті, биометрикалық, оптикалық. Радио жиілікті сәйкестендіру өз кезегінде жақын қашықтықтық, орта қашықтықтық, алысқы қашықтық деп бөлінеді. Әрі қарай бұл сәйкестендіру қолданылатын құрылғыға байланысты көп рет жазу, бір реттік жазу және тек қана оқу деп бөлінеді. Акустикалық магниттік ақпаратты оқу магнитофон таспасындағы сияқты қажетті мәліметтер жазылған магниттелген элементті магниттік карта бар пластинканы пайдалануға негізделген. Бұл әдіс негізінен белгілі бір қызметтерді атап айтқанда дебеттік карталар, кіру карталар және тағы сол сияқты ұсынуға қол жеткізу үшін кеңінен таралған. Радио жиілікті сәйкестендіру, сәйкестендірілетін объектіде қуаты аз радио таратқышты, яғни транспондерді орналастыру есебінен орындалады. Транспондер жадыда жазылған ақпаратты оқу құрылғысына ридер деп аталады, оның шақыру сигналы бойынша береді. Жапсырмада орналасқан арнайы белгілерді оптикалық тану әдетте штрих-код түрінде болады. Көлік жапсырмаларының әріптік сандық таңбаларын тану, оқу кезеңінде де тану сатысында да сенімділіктің төмен болуына байланысты өте сирек кездеседі. Биометрикалық сәйкестендіру жүйе субъектілерінің бірегей физикалық сипаттамаларын өлшеуге негізделген және сәйкестендірудің жоғары сенімділігімен биометриялық белгілердің субъектіден бөлінбейтіндігімен және оларды бұрмалаудың жоғары күрделілігімен сипатталады. Онда бір суреттен көрініп тұрғандай, тек радио жиілікті анықтау әдістері ғана идентификатор деректерін өзгертуге мүмкіндік береді. Бұл орындалған операцияларды есепке алу және жүктерді жеткізу немесе жолаушылар тасымалдау процесіне әр түрлі қатысушылардың өзара әрекеттесуін қамтамасыз ету үшін көлік жүйелерінде осы әдісті қолданудың артықшылықтарын анықтайды. Автоматты сәйкестендіру жүйесінің жұмыс істеу принципі онда екі суретте көрсетілген. Сәйкестендіру объектісінде орнатылған идентификатор деректерін ридер, яғни оқығыш құрал таниды және өңдеуге жіберіледі. Сәйкестендіру дерекқорын қолдана отырып, идентификатор деректерін өңдеу процесінде аутентификация және авторизация процедуралары орындалады. Авторизация нәтижелерінің негізінде идентификатор деректері белгілі бір әрекеттерді орындау үшін ұйымның ақпараттық басқару жүйесінде қолданылады. Лекциямыздың екінші сұрағы – радио жиілікті сәйкестендіру. Қазіргі уақытта көлік үшін автоматты сәйкестендіру саласындағы ең келешегі бары ол радио жиілікті сәйкестендіру технологиясы. Нарықтың шамамен 10%-ын алады. Жүйенің қолданылу аясы оның жиілігімен анықталады. Радио жиілікті сәйкестендірудің қолданылу салалары және сипаттамалары онда бір кестеде көрсетілген. Бұл жерде бұл радио жиілікті сәйкестендіру үш диапазонда жүзеге асырылады. Төмен, яғни 30-300 кГц, орташа жиілікте 3-30 МГц және жоғары 300 МГц-тен көп. Сипаттамалары төмен жиіліктер диапазонында бұл технология іс жүзінде контактілі болады. Контактілі оқу, яғни арақашықтық 1 сантиметрге дейін болады. Бұның артықшылығы құнының төмендігінде. Қолданылу аясы, яғни кіруді бақылау және де бұйымдарды түгендеу жүйелерінде. Орташа диапазондағы
радиожиілікті сәйкестендіру ол 1 метрге дейінгі құрылғыларды оқиды. Бұның ерекшелігі, яғни алдыңғымен салыстырғанда құны жоғары, қолданылу аясы смарт-карталар кіруді бақылау. Үшінші түрі жоғары жиілікті диапазондағы радиожиілікті сәйкестендіру, оның сипаттамасы ол үлкен қашықта жұмыс жасайды және оқу жылдамдығы жоғары. Бұның кемшілігі құны жоғары. Қолданылу аясы жүк тасымалдау, электронды төлем жүйелері және де жол қозғалысын ұйымдастыру. Радиожиілікті сәйкестендіру технологиясының терминалы радиожиілік белгілерінен ақпаратты оқиды, оны декодтайды, экранға шығарады және ақпараттық жүйеге жібереді. Онда үш суретте радиожиілік таңбаларының деректерін оқылуы көрсетілген. Бұл жерде біз көріп отырмыз ақпараттық жүйе, көлік құралдарында орнатылған транспондерлер болады. Осы жерде жол бойында орнатылған ридерлер көлік құралдарымен байланысып, тиісті ақпараттарды ақпараттық жүйеге береді. Тиісті белгілер кластарын, яғни оқу жазу пайдаланған кезде осындай терминалдың көмегімен белгіде сақталған ақпаратты өңдеуге немесе қосуға болады. Радиожиілікті сәйкестендіру технологиясының келесі негізгі артықшылықтары бар. Деректерді оқу үшін жанасу немесе тікелей көріну қажет емес. Ақпаратты өңдеу, жою және қосу мүмкіндігі бар үлкен көлемді деректерді оқудың жоғары жылдамдығы мен дәлдігі. Пассивті транспондерлер, яғни автономды қуатсыз, іс жүзінде шектеусіз қызмет ету мерзіміне ие болады. Радиожиілікті сәйкестендіру таңбалары ақпараттың көп мөлшерін өзіне алады және интеллектуалды болуы мүмкін. Келесі артықшылығы радиожиілік таңбасына жазылған ақпаратты шифрлауға және бөтен ридерлер үшін қол жетімсіз болуы мүмкін. Келесі артықшылығы радиожиілік таңбалары сыртқы әсерлерден сенімді қорғалады және де таңбаның орналасуы ридерге қатысты еркін болуы мүмкін. Сонымен қатар радиожиілікті сәйкестендіру технологиясын кемшіліктерден арылмаған, оның келесі кемшіліктері бар. Штрих-кодтаумен салыстырмалы түрде жоғары құны. Келесі кемшілігі металл және электр өткізгіш беттердің астына орналастыру мүмкін еместігі. Бір уақытта ридердің әрекет ету аймағында орналасқан әртүрлі таңбалардың өзара әсері. Келесі кемшілігі электромагниттік өрістер түріндегі кедергілерге ұшырағыштығы. Және тағы айтып өтетін кемшілік электромагниттік сәуле түрінде адам денсаулығына кері әсер етуі. Экранда көрсетілген суретте радиожиілікті сәйкестендіру жүйесі жұмысының блок схемасы көрсетілген. Бұл жерде жол бойында орналасқан ридерлер және де мәліметті алып жүруші көлік құралдарына орнатылған транспондерлер бір-бірімен мәліметтермен алмасады және тиісті ақпараттар басқару жүйесіне беріледі. Радиожиілікті сәйкестендіру процесі келесі түрде жүзеге асырылады. Ридер үздіксіз немесе белгілі бір уақыт аралығында белгілі бір жиілікте радиосигналын шығарады, яғни синхронды импульстар. Сонан соң транспондер радиосигналының әсер ету аймағына түсіп, оның энергиясын қуат үшін пайдаланады. Жады құрылғысынан кодты оқиды және радиосигналын модуляциялайды. Сонан соң ридер транспондерден деректерді қабылдап, қажет болған жағдайда оларды шифрлайды және тексереді. Сонан соң жүйені басқаратын қосымшаға жібереді. Сонан соң компьютерлік қосымша алынған деректерді талдайды, оларды дерекқорға енгізеді және қажет болған жағдайда жүйеде басқару әсерін қалыптастырады. Қазіргі таңда көптеген компаниялар өздерінің радиожиілікті сәйкестендіру құрылғыларын шығарады. Ал кез келген компанияның ридерлері ақпаратты тек өздерінің фирмалық белгілерінен оқи алады және басқа фирмалардың белгілерін түсінбейді. Стандарттар болмаған кезде жабдықтар
жұмыс жиліктерінде, сақталған деректер форматтарында, жұмыс алгоритмдерінде және деректерді шифрлау әдістерінде ерекшеленеді. Осылайша, радиожиілікті сәйкестендіру жүйесінде тек бір компанияның жабдықтары мен өндірістік белгілері қолданыла алады. Штрих кодтауға қарағанда, радиожиілікті сәйкестендіру технологиясының бұл маңызды кемшілігі қазіргі таңда тиісті стандарттарды әзірлеумен түзетілуде. Бұл стандарттар деректерді беру интерфейстерін, жиіліктерді және басқа да техникалық параметрлерді біріктіруден басқа қолданылатын штрих-кодтау және электронды деректер алмасу жүйелерінің бірыңғай форматтары мен деректер құрылымын қамтамасыз етуі керек. 15 суретте көлік құралдарын және жүктерді сәйкестендірудің біріктірілген жүйесінің логикалық құрылымы көрсетілген. Көлік құралдары, көлік құралдарынан ридерлер арқылы олардың транспондерлерінен тиісті ақпараттар алады. Ол ақпараттар орталықтандырылған басқару жүйесіне беріледі. Ол жерде деректер арнайы қосымшада өңделеді. Сонан соң бұл орталық ақпараттандыру жүйесі арқылы бұл мәліметтер жүк жеткізетін операторларға, олардан жүк жөнелтушіге, сонан бөлік ақпараттық менеджерлерге, олар арқылы жүк алушыға бұл мәліметтер беріледі. Көлік саласында жасалған нормативтік әзірлемелер қызметтің әртүрлі салаларында кодтауды біріздендіруге бағытталған. Негізінен бұл процестер көлік құралдарының қозғалысын, сондай-ақ жүк пен жолаушылар тасымалын басқарудың тиімділігін арттыру үшін кеңінен қолданылатын интеллектуалды көлік жүйелерін дамыту қажеттіліктерімен байланыстан. Онда алды суретте көлік құралының бағдаршамдарды басқару құрылысында алдын ала және басты тіркеу схемасы көрсетілген. Бұл жерде радиожиілікті сәйкестендіру технологиясы қолданылып отыр. Яғни көлік құралдарында транспондерлер орнатылады, ал жол бойында арнайы бағандарда ридерлер орнатылады. Осылайша қиылысқа жақындап келе жатқан көліктің, мысалы қоғамдық көліктің қандай қашықтықта келе жатқандығы жөнінде радио қабылдағышы бар және өңдеу блогы бар басқару құрылғысына мәліметтер беріледі. Сабағымызды бүгінгі қорытатын болсақ, автокөлік қызметін басқару жүйелеріне электрондық сәйкестендіру құралдарын ендіру және дамыту, олардың жұмыс істеу тиімділігін арттыруға ықпал жасайды, нақты уақыт режимінде басқару объектілерінің жай-күйі туралы сенімді ақпарат алу есебінен көлік жүйелерінің басқарылуын өнеркәсіптікке жақындату мүмкіндігі пайда болады. Электрондық сәйкестендіру құралдарын енгізуге ықпал ететін келесі негізгі факторларды атап өту керек. Бірінші, автокөліктік қызмет көрсету сапасын арттырудағы бизнестің қажеттілігі. Екінші, электрондық сәйкестендіру және деректермен алмасу хаттамалары үшін жабдықтардың параметрлерін стандарттау. Үшінші, көлікте пайдалану ерекшелігін ескеретін электрондық сәйкестендірудің жиынтық жүйелерінің сериялық өндірісі. Осымен лекциямыз аяқталды. Лекция материалдары бойынша бақылау сұрақтары экранда. Лекцияда қолданылған әдебиеттер тізімі. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Келесі көріскенше сау саламат болыңыздар.